премьер министр Алихан Смайлов абай облысын дамыту жөніндегі жобаларда кезең кезеңмен сапалы іске асыруды тапсырды аймақтың әлеуметтік экономикалық өркендеуіне арналған бұл бастамалар жуырда үкімет басшысының аймаққа сапар барысында да талқыланған ал министрліктер облыс әкімдігімен бірлесе өңірдегі жылу және сумен жабдықтау желілерін жаңғырту жұмыстарына баса мән беру тиіс бұл ретте жауапты мемлекеттік орган басшылары қаракөл су қоймасын семейдегі үшінші жылу электр станциясын қатты тұрмыстық қалдық полигонын салу бойынша атқарылған шараларды баяндады абай облысының әкімі нұрлан Оранхаев облысты әлеуметтік маңызы бар азық түлік тауарларымен қамтамасыз ету жаңа инвестициялық жобаларды қолдау азаматтарды баспанамен қамту және басқа да қалалармен әуе қатынасын кеңейту мәселелері бойынша ақпарат берді